Баршаңызға сәлем, достар! Менің каналыма қош келдіңіздер! Бүгін сіздермен қарақаттан, яғни смородинадан қысқа арналған тосап жасайтын боламыз. Ең алдымен қарақатты жақсылап жуып, тазалап аламыз. Смородинаны, яғни қарақатты, блендердің көмегімен еземіз. Мен алдын ала қарақатты кішкене ыдысқа салып, блендердің көмегімен аз-аздан езіп шықтым. Мен қатты езбедім, жартылай езіп шықтым, яғни қарақаттың ішінде кішкене езілмеген қарақаттар да болды. Барлығын видеода көрсетілгенде етіп, езіп шығамыз. Міні біз барлығы нез болдық, енді блендердің көмегімен тағы да бір-бір жүргізіп шығамыз, яғни арасында езілмеген қарақаттар да бар, соларды кішкене тағы еземіз. Қарақаттың барлығын жақсылап езіп болғаннан кейін, оның үстіне қантымызды қосамыз. Видеоның астына қанша қарақат және де оған қанша мөлшерде қант қосамыз, соның барлығын жазып кететін боламын, сол жерден көрсеңіздер болады. Қантымызды қосып болғаннан кейін, осылай лопатканың көмегімен жақсылап біркелкі етіп, қант пен қарақатты араластырамыз. Қарақат тосабын, яғни вареньяны, біз қайнатпай жасайтын боламыз. Барлығын жақсылап араластырып болғаннан кейін, 1 сағат көлемінде қалдырып қоямыз, яғни қант еруі қажет. Қантымыз ергеннен кейін, осында арнайы пластикалық ыдыстарға тосапты салып шығамыз. Барлығын ыдыстарға құйып болғаннан кейін, морозильникке салып, сақтаймыз. Осы рецептпен қайнатпай, қарақат тосабын, яғни смородина вареньясын жасап көріністер, өте жақсы шығады, және де морозильникте сақтайсыздар. Егер осы видео ұнаса, осы видеоға лайк баса кетіңіздер, және де алдағы уақытта басқа да көптеген видео рецепттер шығатын болады, сол себептен менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.